Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігін. Күн яқшы болсын бәлі елдасылар. Заман сөйле 12 сәт 10 дақиқа. Басылаймыз кітап білім бұлағы деп аталған бізім радио беруімізді. Библиотекадың әрекеті ақында көп зат айтпаға болады. Балаларма кітап ханасында түрлі амаламалар озғарыладылар. Құслар бізім елдасыларымыз, сіз табиатты білесізі, бір-біріңізге шыдамлы болуыңыз, ноғай тілінің ұстасы, деп аталған әмсондай басқа көп викториналар, ойынлар, оқулар озғарыладылар. Бүгінгі күнде Икон халқы ауылының балалар библиотекасында ондаған мыңға жуық кітап саналады. Ауыл библиотекасының меканы яңыртылған десек, өтірік айтамыз демеске боламыз. Неге десең, меканың іші ярық, таза, қысайларында еліллық дайым бар. Библиотекада өз ісін игі білген құлықшылар әрекетлейді. Маруфа Джимакуловадың айтуына көрі, көбінші әлде кішкей сәбилер бізім бұрынғы айтулы язушылардың язғанларын, ятлауларын, ертеңгілерін сүйіп оқиылар. А икон оқушылар болсалар, ауыл хозяйства тармағының әлі ақында, ем оның тапқан жетімсілермен қызықсынадылар. Сөйле бізі микрофонымыздың алдында Икон халқы ауылының библиотекасының басшысы Маруфа Джимакулова. Өз ісінің ақында ол деп хабарлайды. Мен Джимакулова Маруфа. Икон халқының сескі библиотекасына құлық өтемен. 10 жылға жуығы. Мен кегенмен 2007 жылда құлық өтпеге сентябрь айында. Бірінші кеген күнімде мені Люда Найманова үшін аты Неля. Со алдыма шығып, со мені қош көріп, білген құлығын үйретіп, ақыртын аделларды, дескиларды маға сайлаттырып, бөліп, көрістіп үйреткен. Мен онаға бек разымын. Ятқан елінді болсын, үшін дүния кеткен разылығымды білдіремін онаға. Ол ана бір қосағымыз Ситекова Аза. Сол заманда балнишіндейді, ол да келіп, ол да білгенін үйретіп, мен сол екі қысқай ақыға бек разылығымды беремін. Мен өзім библиотекардың құлығын білген адам Думан құлыққа келгенде специальностын экономист. Мен екі қысқай ақылы іші сордың ярдамыман. Олар өздерінің білген құлыққары сол библиотекар, оны библиотекарлар. Сол білген затларын мен сорап, өздері сорамайда үйретіп, сол түрегінде өзі библиотекар құлықтайтан білемедеп санемін өзімді. Көбінші әлді мұна библиотекаға қадегникаларды оқымас үйелерді келетан адамдар? Көп бізде. Сөйлі школда садикте. Садикімізде бізі 100-ден артық бала. Школымызда 400-ге юық бала. Көбісінші дескі неге сөйледір. И бар әдені балалар мұна оқуға мұрад еткенлер. Врачқа болсын, элитичіса болсын, живатына болсын. Со әделлармен именно целенаправленно келіп, книгалар сорап, алдыңғы сөйрені литература бай. Сол заттарман үйренмеге, ну, жолларын саяқ нелеріне, профессияларына мұнан келіп табады керек затларын. Бар оны дейді балаларды. Иконлер, иконлерлесін сөйлігі история оқымас үйедір. Бар соны дәдімлер, мұны Жанбола Түркмен өзі язушы, язушы болын үшін бек сүйеді алдыңы историяларымызды. Мұны менің қардашым Бұлғаров Сафарбей болсын, Анерді Кумратов Магомед болсын, Елеманов Құсый. Бар сонды әдемер өзлеріні керек заттарын келіп табады. Елеманов Құсый десен өзі бек турадым. Өйсетірген кішкей баласы бар. Сол баласына ярдам еткісі келіп, мұна яшода болатын затлардан живатына болса, міне, энциклопедияларды соларман міне баласына бек үйретеді. Өзі десін өзіне де просвещас етіп, білген баласына үйретпей шалысады. Мен құлық өтіп басыларыман Джимакулов Мұхаммед Ережепішінің қолында. Ол десен көтірі зарар тиге жоқ. Зат керек десен соны обеспечивать етіп, еліллық, тазалық, еркіндік, көтере доступ балалардың сол книгаларға. Тұратан жеріміз бек таза, бек ярық, қысайларды көтере бек еліллі, кеген иконы болсын, кішкей болсын, разы болып кеткендер. Сөйлеу күнде де, міне сөйлеу главамыз Китаев Беслан Ахмедович, о да көтере хайыр болмасы зарар тимейді, қолынан кеген көтере етеді, о да яңға дем, разымыз ғынаға да. Міне құлығымға да, зарпатымға да, устойымға да көтере разыман. Бізге субсидия түседі. Со
субсидиям бізім районы руководство, районы библиотекалар елдің соңысына книга аладар, со берген ақшасына көрі. Сонадан расфидерет әдер бізім сейски библиотекаларға. Ел сайында обновление болады бізде. Но мен өзінде фонд оны дебек ескірді специалене етпейміз. Менде 6000-ға юқ фонд, со етеді бізім ауылға. Яманлап адыл қайдан табарсың басы болған оғайым Арығым ағың яманлап тұлпар қайдан табарсың Алтын болған оғайым Өзі барыңды яманлап Теңілес қайдан табарсың Заманыңды яманлап Орыда қайдан табарсың Яманлап атлас қайдан табарсың басы болған оғайым Тұйғыныңды яманлап сұңқар қайдан табарсың алтын болған оғайым Өзі барыңды яманлап теңілес қайдан табарсың Заманыңды яманлап орыда қайдан табарсың Салма алтын орда болған егітлері толған ақ юрекле ноғайым Алладың йолына үйренген өз өлсе де сөзі өлмес батыр болған ноғайым Көлдің суын яманлап Еділ қайдан табарсың басы болған оғайым Өзі басыңды яманлап асыл қайдан табарсың алтын болған оғайым Өзі барыңды яманлап теңілес қайдан табарсың Заманыңды яманлап орыда қайдан табарсың Мен салма алтын орда болған егітлері толған ақ юрекле ноғайым Алладың йолына үйренген өз өлсе де сөзі өлмес батыр болған ноғайым Салма алтын орда болған егітлері толған ақ юрекле ноғайым Алладың йолына үйренген өз өлсе де сөзі өлмес батыр болған Белгілі айтырылған қобышы Нанық Сикалиевады, құры бізім Қарашай Шеркеш Республикасын яшаушылар тұл, а қоңысы күртларының әдемлерді бек егі таныйдылар. Неге десен, оның тартулары, күйілері ерегіне ләжін болып яғылып қалмай, ем егі таза сезімлер тудырмаға да үккен себеп етеділер. Нинаның мұна өнершілік толқында әрекетлей тағанына 40 елдан да артық болады. Сол болжалдың ішінде ол неше балаларын ішкі
дүниясын байытпаға, өнершілік яғынан да өстірмеге икон себеп еткен. Бүгінгі күнде ол айтырылған көрімлі Алтынай ансамблінің художестволы башысы болып әрекетлейді. Айтып озақ, Нанық Сикалиеваның іс-әрекеті ән библиотекадың құлықлары тар байланыслы демеге болады. Неге десең, библиотекада озғарлатаған әрбір мереке амаламалар Нинадың заңыраулы қобызыман озғарладылар. Библиотекада М. Алтынай ансамблі бір меканда орналасқан себеп, Нина библиотекада болатаған түрлінесілері ақында бек егі біледі, М. оның әуелгі құлықшылары ақында сүйіп хабарлайды. Әсөлі болса ол бізге алдыңғы библиотекадың құлықшылары Нина Карасаваман Булатукова Таужан ақында деп хабарлайды. Мен Сикалиева Нанық Ибрагимовна, культурада құлғытымен 40 ел болатыр. Мен мына библиотекалардың қызларының алдыңғы құлық өткен қызларының ақынан бір сөз айтайым. Мына сөйле ЗАГС организация бар сөйле қасымызда. Сонда Булатукова Таужан, Карасова Нина. Сөй екеулері құлық өтетәне. Ескі меканда, сөйске библиотекада құлық өткенір сөй екеулері. Бізде оның соң Аза Ситекова и Неля Найманова олар құлық өткен детки библиотекада, школ, кішкі школда, сонда орын библиотекалар бар еді. Олар соңында көрсетілер біздің школға. Біздің школдан сөйске библиотекадан пенсия кеттілер. Оның көрсетілер олар мында сөйске библиотекадан. Екеуі соңында бөлінді. Біреу сөйске библиотека, біреу детки библиотекада құлық өттілер. Көп еллер мен орман құлық өткенмен, мұны Маруфа айтқандай, көтірі условия болған бізде, делалықта, тазалықта, адамерді келетан еді, икон-икон еткептер келетан еді. Мұны Пачивка газет, газет керек болса да газетке де келеділер. Керек затларын қарап, ана номер барым, на номер барым деп келетан еділер. Бізде көтірі Пачивка дән еді, көтіратті болған алдын мында. Оннан Маруфамыз келді. Маруфа өзі олармен бірге оқыт басылады. Книга түймеу керек. Бірінші, библиотекада құлығы тек адам, книга түймеу керек. Мен мына неше айтамды болғамыз біз семинарда неде детский библиотека городской алдын бізді семинарлар біз Адихабский районға атнасететан заманда бізді әкететан еділер семинарларға нерге. Мен сөзімінде көргім мен яп-яс қызлар библиотекада отырады. Мен ойланатаным. На қызлар библиотекада қайт құлық өтпе ойлақташымын книгалардың ішінде деп. Құлықты книгады сүйген адам құлық өтеді библиотекада. Мен сөйле қадам бек ару құлық деп санаймын. Мен сөйле жасау қағада тілеймін мені. Сол мына құлықты ауылға керек, бізден сонда кереклер, ауыспаға керек адым. Бұрыды бір ерді тұрмайды. Ашысы яусауқа оқысынар, мұны библиотека кесінер. Книга керек, интернет бір басқа, книга басқа. Біз 8 мартқа болсын, ден зашити детей болсын, 23 февраль болсын, Новый год болсын. Байрам амаларды біз Маруфасыз етпейміз. Маруфа шығарады выставкасын, книга, книжный выставка болады бізде.
асыққандай толқын ярға асығаман мен саған мен саған ярға сырын ол айтқандай мен айтаман тек саған тек саған ой сиғой ерене күн тол ой ауылым сыңи күн тол ой сиғой ерене күн тол ой асығым сыңи күн тол үлен көп ынтылғандай ынтылама мен саған мен саған көкте юлдыздар ұшқандай мен ұшамын тек саған тек саған Бәлі елдасылар сөйлі тыңлаңыз, бізім белгілі шайырымыз ятқан ері енетілі осын Султанбет Аджиковтың бірекі ятлауларын. Сен туғанда, сен туғанда қарлар дейді ірген, суық қыстын аязлары қолып, төгірікті саулайянлар тірілген, язлық күннің алауына оралып. Сүйініштен кәріп анаң елаған, тымалатып тамшық-тамшық көз ясын, сол көз ясты күн шуағы шомылған, көрсетіпті халқ есеген нышанын. Сен туғанда сав дүния яйнапты, язлық айдың еңде әзіз күнлері, терезеңнен біл-біл құслар сарнапты, көңіліңде елі болған түнлері. Тумас үнсіз юмыртқадай тымалап, ақ туылма шыққан сөздер бұ халқтан, әдем туған қышқырық пан яңырап, дүнияды әжіпсінтіп қаратқан. Йыллар, йыллар су ағындай ағады, яслар, яслар өтеділер күлпілдеп, йыллар ынжы мойшақылар тағады, ебек епке туған күнді белгілеп. Ем қайтадан тағы қарлар рейді, суық қыстың аязларын қуалап, ем қайтадан бәрі янлар тірілді, язлық бастың аузына оралап. Туғаныңда дүнияды күлдірдің, ендігі оға қайратлықты ендірсен, туғаныңды қышқырықпан білдірдің, яшауыңды бүкінде де білдірсен.
Әлі ұлыслар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.